Жыл өткен сайын интернетте, яғни ғаламтор әлеуметтік желілердің беттеріндегі түрлі сала бойынша, ол енді әрине дін саласы бойынша да ақпараттар өте көп таралып жатыр. Біз дін мәселелерін зерттеу орталығы арнайы қоғамда дін қатынастар зерттеу бөлімінің мамандарының күшін жұмылдырыла отырып, интернеттегі АИК деп атаймыз, ақпаратты интернет талдамалы картасы осы ақпараттық нәтижесінде сүйене отырып, біздің облысымызда біршама деструктивті діни ағымдар таратушы топтарға тіркелген тұрғындардың бар екендігі анықталды. Нақтырақ айтатын болсақ, 70-ден астам азаматтың парақшаларына талдау зерделеу жұмыстары жүргізіліп, Дін істері комитетінің дінтану сараптамасы басқармасына ұсынылды. Дінтану сараптамасын жүргізу нәтижесінде біздің облысымызда 20-ға жуық азаматтың парақшаларында еліміздің соттың шешімімен тыйым салынған парақшалар анықталып, жауапкершілікке тартылды. Ақпараттық мәселелерге дұрыс талдау жүргізу тәжірибесі біздің тұрғындарымызға аса қажет. Себебі бұндай мәселелерді ескермеген азаматтар теріс жолға түсіп кетуі әбден мүмкін. Интернет бұл шексіз ақпарат көзі ғой. Оның ішіндегі ақпараттарды сараптап, саралап, ақыл таразысына салып азаматтар қолданбаса, пайдаланбаса, демек бұл өзінің өміріне кері әсер ететін әрекеттерге алып келуі әбден мүмкін. Соның салдарынан теріс жолға кету, шегара асып кетуі, не болмаса сол терістің идеологияны белсенді таратушы азаматқа тұлғаға айналып шығуы әбден мүмкін.